баяндаймыз иншалла. Негізгі мәселе сол ахл-сүнненің есім сипаттар мәселесіндегі сенімі қандай болған, сол туралы кетіп жатыр. Біріншіден, бұл Аллахтың есім сипаттары мәселесін білу, осы нәрсеге иман келтіру өте маңызды мәселелерден. Бұл некен? Аллах Тағала өзі пенделерін осы не үшін жаратты? Аллах құлшылық ету үшін жаратты және өзін тану үшін жаратты. Аллахты тану бұл пенденің бұл өмірдегі ең негізгі ғибадатының бірі болып саналады. Аллах Тағала Талақ сүресінде айтады: Аллаху лази халақа саб'a самавати ва минал арди мислахун ятаназзалул амру байнахунна литa'lamu анна Аллах аля кулли шайин қадир ва анна Аллаха қад ахата би кулли шайин илма. Аллах жеті қат аспанды және жерден де сол сияқтыны, яғни жеті қат жерді жаратты деді. Ятаназзалул амру байнахунна. Аллахтың әмірі сол аспандар жердің арасында жүреді. Кейін не үшін сол аспандар мен жер, оның арасындағы адамдар, жындар, періштелер, басқаларын жаратқандығын айтты. Литa'lamu анна Аллах аля кулли шайин қадир. Аллах аспандар мен жерді Аллах барлық нәрсеге құдіретті екендігін білулерің үшін жаратты деді. Ва анна Аллаха қад ахата би кулли шайин илма. Және Аллах барлық нәрсені біліммен қамтитындығын білулерің үшін Аллах әлемді жаратты деді. Демек, бұл Аллахты тануымыз, Аллахтың ұлығын білуіміз үшін Аллах Тағала бұл аспандар мен жерді жаратқан екен. Енді, және біз айттық, Аллах Тағала бізді өзіне құлшылық ету үшін жаратты. Ама халақтул джинна вал инса илля ли'будун. Мен жындар мен адамдарды тек өзіме құлшылық етулері үшін ғана жараттым деді. Ал енді Аллахқа құлшылық ету немен болады? Екі негізбен болады. Біріншісі, ан я'ламал абду ман я'буд. Ал пенде кімге құлшылық қылатқанын білу керек. Екіншіден, сол ан я'ламал абдул ибада. Аллати радияха ва ахаббаха. Сол біріншіден пенде Аллах кімге құлшылық қылатқандығын білу керек. Кімге құлшылық қылатқанын білмей тұрып құлшылық қылу болмайды. Және Аллах не нәрсені құлшылық деп есептейді, не нәрседен разы, не нәрсеге бұйырды, соны білу керек. Ғибадаттың өзін білу керек. Демек, сол біздің құлшылығымыз сол үшін не екен? Аллахты тануымыз керек екен. Енді осы мәселеде Аллахтың есім сипаттарын, яғни білу, тану мәселесінде біздің негізіміз не дедік? Аллахтың кітабы, Пайғамбар алейхиссаламның хадистері, және соны алдын өткен ізгілер түсінгеніндей солардың түсіну деді. Осы бізге негіз болады. Осы негізге үш түрлі топ, адасқан үш түрлі топ қайшы келді. Біріншісі, ман кана язумуна анна русула ма кану я'ламуна хаққаиқал улумул илахия. Біріншісі, елшілер осы Аллахтың есім сипаттарын білмейді деп санайтындар. Бұны тек қана кімдер, философтар біледі дейтіндер болды. Бұндай сөз айтқандардың біреуі Фараби. Және соған ерген кейбір топтар болды. Екінші топ не айтқандар? Елшілер Аллахтың есім сипаттарын біледі, бірақ олар соны үмбеттеріне баяндап берген жоқ дейтіндер. Бұны Ибн Сина айтқан. Ал енді үшінші топ осы мәселеде есім сипаттарды қандай негізден алу керек екендігі мәселесінде үшінші адасқан топтар, бұлар елшілер Аллахтың есім сипаттарын біледі, оны баяндап берген дейді. Бірақ сол елшілердің сөздерден соны түсіну мүмкін емес дейтіндер. Оны біз басқа жолмен түсінеміз дейді. Кейбірлер айтады, оны ақылмен ғана түсінеміз дейді. Ақылға салып көреміз дейді.
ақылға сәйкес келсе, сол пайғамбар айтқан Аллахты сипаттаған сипатын қабылдаймыз. Ақылға сәйкес келмесе, оны не қыламыз дейді, басқа ақылға сәйкес келетін мағына береміз дейтіндер. Басқа бірлері не дейді? Бил мукашафа дейді. Баяғы сопыларда. Олар соны хаял софи, яғни оларға баяғы сопылар пірлеріміз соған өзі не береді? Аллах Тағала өзі оларға білдіріп қояды дейді. Осындай жолдармен білеміз дейді. Сөйтіп, өзінің баяғы ақылына сәйкес келмеген, немесе баяғындай оған басқа жолмен баяғы білдірілмеген болса, оны тастап, сонда пайғамбар алейхиссалам келген Аллахтың есім сипаттарını сомен өлшейтіндер бар. Енді Аллахтың есім сипаттары бұл ғайып мәселесі саналады. Сондықтан, Аллах Тағаланың өзі бізге ғайып болғаны үшін Аллахтың есім сипаттары да бізге ғайып. Оны биттафсил бізге ақыл жолымен білу мүмкін емес. Оны біз тек қана немен білеміз? Битарихи сама, тек қана аят, хадистермен ғана несе аламыз. Сомен ғана білеміз. Өйткені Аллах Тағала ғайып, біз Аллахты көрген жоқпыз. Сондықтан Аллахтың маңдай сипаты барды, біз несе алмаймыз, айта алмаймыз. Тек қана бізге Аллахтың өзі туралы айтса, мен маңдаймын деп, осындай сипаттарым бар деп, немесе елшісі вахи арқылы Раббысыны қандай сипатты екендігін сипаттаса, сол сипаттармен ғана істейміз, тани дегенбіз. Вәл-кәламу фи сифати фарун анил кәлами фи зат. Өйткені сипат туралы сөйлеу бұл Аллахтың өзі туралы сөйлеуден кеп шығады. Біз Аллах Тағаланы өзіні білмегеннен кейін оның сипатын да біз біле алмаймыз. Аллахтың, сондықтан ол сипат туралы біз не істей алмаймыз. Пәлендей деп тұрып, біз өзімізше айта алмайды екенбіз. Сондықтан пендеге сол ғайып мәселесіге кірместен тек қана Аллахтың және елшісінің сөзімен сөйлеуі важип болады. Аллахтың сипаттары туралы. Сондықтан Құран сүннатта келген бүкіл Аллах өзінің сипаттаған сипаттары және елшісі сол Раббысының сипаттаған сипаттарымен неше дегенбіз, сипаттайды екенбіз. Егер кейбір сипаттарды сол бекітсе, соны біз бекітеміз. Кейбір сипаттар Аллахтан жоққа шығарылса, сол сипаттарды Аллахта жоқ, сол кемшілік сипаттарды білеміз. Осы мәселеде адамдар бірнеше топқа бөлінген. Кейбірлері ta'til жолын ұстанған. Ta'til дегені бұл сондай Аллахтың кейбір сипаттарын жоққа шығару. Ол не үшін солай істейді? Аллахты кемшілік сипаттардың пәктемін деп ойлайды. Кейбір сипаттарды, Құран сүннатта келген кейбір сипаттарды кемшілік сипаттар деп есептейді. Аллах өзінің сипаттаған сипаттары, елшісі Раббысының сипаттаған сипаттарды, олар кемшілік сипаттар деп ойлайды да, соны Аллахқа лайық емес деп тұрып, Аллахты пәктеу үшін Аллахтың кейбір сипаттарын жоққа шығарып жібереді. Бұл әлбетте дұрыс емес, өйткені Аллахты пәктеу немен болады? Аллах шынымен пәктеу, кемшілік сипаттарды Аллахтан жоққа шығарумен болады. Бірақ Аллахтың өзінің ұлығына лайық болған сипаттарды Аллахқа бекітсек, ол Аллахты пәктеу болып саналмайды. Енді мысалы бір адам айтса, Аллах баяғы ләйсә ләху сәм'ун вә лә басарун вә лә илмун вә лә қудратун десе мысалы. Аллах естпейді, көрмейді, Аллахта білім жоқ, Аллахта құдірет жоқ десе, мысалы бұл Аллахты ұлықтау емес бұл. Аллахты не есе болады? Бұл ең
кемшілік сипаттармен сипаттау болып саналады. Ал енді кейбірлері не істеді? Басқа бір топтар ташбих қылды. Олар не істеді? Аллахтың Құран сүннетте келген сипаттарын бекітті, мойындады, бірақ сол сипаттарды Аллах пендеге ұқсайды деді. Баяғы қол десе Аллахтың қолы бар, сол пенденің қолына ұқсас, жүз десе тура солай деген сияқты Аллахтың сипаттарын пенденің сипаттарын ұқсатты. Бұл да не болады? Аллахтың ұлықтамау болады, Аллахты ең бір кемшілік сипаттармен сипаттау болып саналады. Бүкіл жан-жақты кемел болған Аллахты сонда немен бір айып кемшіліктермен оралып қалған бір пендеге ұқсату, бұл әлбетте үлкен зұлымдық болып саналады. Сондықтан біз Ахлу Суннаның ақидасын деп білеміз. Аллах және елшісі, Аллах кітабында елшісі және хадистерінде Аллах Тағаланы сипаттаған сипаттарын min gayri tahrifin ve la ta'tinin ve la tafihin ve la temsil. Не істемей, бұрмаламай, жоққа шығармай, мандай деп тұрып, қандай екендігін айтпай, және мысал келтірмей, не істейміз, бекітеміз. Айтылған сөздермен қазір ғалымдардың сөздерін иншалла келтіреміз. Өздерінің келтірген ақида кітаптарынан. Төрт нәрсені айттық. Тахриф, ta'til, такиф, тамсил. Осы төрт нәрсе, Аллахқа бір есім бекіткен кезде, осы төрт нәрседен біз не істейді екенбіз, сақтануымыз керек екен. Тахриф дегені бұл не екен? Бұрмалау. Ол не болуы мүмкін? Екі түрлі болуы мүмкін. Тахрифул лафз ва тахрифул ма'на. Лафз деген аят хадисте келген сөздің өзінің бұл өзгерту. Мысалы, истава дегенді истаула деп тұрып өзгерту, немесе Кәлләмаллаху Муса дегенді, таклиман дегенді Кәлләмаллаха Муса деп тұрып, Аллах Мусаға сөйледі дегенді, сол Аллах лафзул жалаладағы дамманы фатхаға ауыстырып жіберсе не болады? Муса Аллахқа сөйледі деген мағына болып кетеді. Бұл не болады? Тахриф лафз. Аят хадистің сөзін өзін бұрмалау болып саналады. Немесе тахрифул ма'на деген нәрсе бар. Сөзге тиіспейді, Құран сүннетте келген сөздерге тиіспейді, бірақ оның мағынасын несе деген өзгереді деген. Сол сөздің тікелей білдіріп тұрған мағынасын алмастан, оған сол сөздің тікелей негізгі мағынасы емес, басқа дәлел жоқ болған басқа бір мағынаны беру болады екен. Бұл мағынаны бұрмалау болады. Мысалы айтатын болсақ, Аллахтың рахмет сипатын, оны ярхам деместен не дейді? Юридул ин'ам деп айту. Немесе ғадаб, ашулану сипатын, Аллаху яғдабу, Аллах ашуланы деп айтпастан, юридул интиқам деген сияқты сөздермен, яғни Аллах Тағала рахмет қылады дегенді, рахмет қылады деп айтпастан не қылу? Юридул ин'ам. Аллах бір пендеге жақсылық қылуды қалайды, нығметтер беруді қалайды деп тұрып, соны мағынасын бұрмалау. Немесе Аллах Тағала ашуланады деген аят хадистерді ашуланады деп айтпастан, Аллах біреуге бір жаза беруді қалады деп тұрып өзгерту. Бұл да не болады? Сол сөздің өзін емес, мағынасын бұрмалау болып саналады. Осы тахрифтен біз сақталуымыз керек екен. Екінші өзіміз сақтанатын нәрсеміз ta'til. Ta'til деген жоққа шығару. Бұл Аллахтың ешқандай бір сол сипатын жоққа шығарып тастау. Бұл біріншісі мен екіншісінің айырмашылығы, тахриф пен ta'tilдің айырмашылығы. Тахрифтің мағынасы, бірінші айтқанымыз мағынасы, дұрыс мағынаны алып тастап, бұрмалап, орныға басқа дұрыс емес мағынаны беру. Бұл жерде не бар? Заменитель бар. Ауыстырып жатыр. Бір мағынаны алып тастап, дұрыс мағынаны алып тастап, орныға бұрыс мағынаны беру. Ал ta'til болатын болса,
мағынасын алып тастайды да орнына басқа ештеңеге мағына бермейді. Бұлар мысалы біріншісі муавилалардың ісі, баяғы өздерін тәуил қыламыз деп айтады, бірақ оны әhl-сүнна ғалымдары хаулай мухаррифун деп айтады. Олар біз әхлут тәуилміз дейді, яғни біз Аллахтың есімдерін тәуил қыламыз, яғни дұрыс тәпсір қыламыз деп айтады, бірақ ол дәлел болмағандығы үшін ғалымдар бұл тахриф, бұрмалау деп не істейді, атайды. Ал енді муфауидалар, олар не істейтіндер? Муаттилалар олар. Яғни Аллахтың сипаттарына не істемейді? Мағына бермейді дағын, орнына ешқандай мағына бермейді, болды. Анау муавилалар, тәуил қылушылар, мысалы не дейді? Аллах ашуланады деп келсе Құранда, ашуланады деген сөздің мағынасын бұрмалап, жақсылық қылады деп ауыстырады. Ал муфауидалар, олар бұның мағынасын Аллахтан басқа ешкім білмейді, ол туралы сөйлеуге болмайды дейді дағын, оған ешқандай мағына бермейді. Осылай қалдырады, болды. Жоқ, ашуланады деген нәрсе жоқ дейді дағын. Ашулану Аллахқа лайық емес, ашуланады деген Аллах сипат жоқ дейді. Сол сипатты мағынасы былай деп те ауыстырып айтпайды. Бұлар муаттилалар. Бұдан да әхлі-сүнна қайтарады. Кейінгісі, уәлә такиф, кайфиясыны айтпаймыз бір сипат айтылған кезде. Яғни Аллах ашуланады десе, ашуланады дейдегенбіз, маңдай ашуланады деп тұрып, оны қандай екенін айтпаймыз. Немесе язил, Аллах Тағала түседі десе, Аллах Тағала түседі дейміз, бірақ қандай десе, маңдай түседі деп тұрып айтпаймыз. Бұл енді не екен? Такиф екен. Бұл яғни такиф деген тәйюну кайфияти сифа. Такиф дегені бір сипаттың қандай екендігін нақтылап беру, көрсетіп беру. Біз Аллахтың сипаттарының қандай екендігін айтып бере алмаймыз. Келесі тәмсил. Тәмсил деген мысал айту. Мысал келтіру. Мысалы айтса, бір адам егер айтса, Аллахтың түсуі қардың жерге түсуі сияқты десе. Немесе басқа сондай мысал айтса, бір Аллахтың сөйлеуі пенденің сөйлеуі сияқты десе, немесе Аллахтың жүзі пенденің жүзі сияқты десе, бұл не болады? Тәмсил, мысал келтіру болады. Такиф пен тәмсил демек түсінікті болды. Ұқсас жері бар, айырмашылық жері бар екен. Ұқсас жері екеуі де Аллахтың сипатының қандай екендігін көрсету, бір айырмашылығы такиф қылғандар оның бір нәрсеге ұқсатпай қандай екендігін айтады, ал тәмсил қылушылар оның сипатының қандай екендігін бір нәрсеге салыстыру, ұқсату арқылы қандай екендігін келтіреді. Бұлардың барлығын әхлі-сүнна дұрыс емес деп біледі. Біз оны не істемейміз? Дұрыс емес деп қайтарамыз. Бұл қазір айтқандарым Аллахтың ас-сифатул мусбата. Аллах Құранда және елшісі хадистерінде Аллах үшін бекіткен сипаттарға қатысты. Ал енді кейбір сипаттарды Аллах өзінен жоққа шығарды. Және пайғамбар алейхиссалам Раббысынан кейбір сипаттарды жоққа шығарды. Біз сол сипатты жоқ деп айтамыз. Және сол жоққа шығарылған сипаттың керісі болған көркем сипатты Аллахқа береміз. Мысалы айтатын болсақ, Аллах Тағала айтты: «Инна Аллаха лейса бизалламин лил абид». Аллах деді пенделерге зұлымды қылушы емес деді. Демек Аллах Тағала өзінен зұлымды қайтарды. Біз айтамыз, Аллахта зұлым сипат жоқ дейміз. Оның керісі болған көркем сипатты айтамыз, Аллах демек әділ дейміз. Аллах залым болмаса, демек Аллах Тағала әділ дейміз. Немесе Аллах Тағала айтты: Аллаху ла илаха иллаху әл-хай әл-қайюм деді. Аллах тірі деді, әл-хай тірі деді. Әл-қайюм басқаларды тірі қылып ұстап тұрушы деді. Басқалар Аллах себепті тірі тұрады деді. Кейін ла таъхузуху синату ва ла наум. Өзінің хая өмірінің сипатының кемелдігін білдіріп не деді? Аллах Тағала оның
қалғу, ұйқы алмайды деді. Демек Аллахта ұйықтап қалу, қалғып кету деген сипаттар Аллахта жоқ. Бұдан біз білеміз, Аллах Тағала қауи, Аллах Тағала қуатты деген, оның керісі болған көркем сипатты несі дегеніміз, Аллахқа бекіті дегеніміз. Енді үшіншіден, бұл бірінші Аллахқа бекітілетін сипаттарды қалай түсінетінімізді айттық. Екіншіден, Аллахтан жоққа шығарылатын кемелдікке жатпайтын сипаттарды қалай жоққа шығару туралы айттық. Үшінші, кейбір сипаттар Құранда Аллах үшін бекітілмеген немесе қайтарылмаған сипаттар бар. Құран сүннатта келмейді. Аллахқа бекітілмегенде, одан қайтарылмағанда бар сипаттар келеді. Мысалы, жисім деген сияқты, әл-хайиз, жиха деген сияқты. Жисім дене, немесе жиха бір тарап жақ, оң жақ, сол жақ деген сияқты. Осы сөздер, осы сияқты сөздер Аллахқа бекітіле ме немесе жоққа шығарыла ма деген мәселеде. Адамдар әртүрлі сөздер айтқан, бірақ әhl-сүннаның сөзі, осы жерде не істеу? Адамдар айтқан истифсал, яғни осы мәселені сорау деген. Яғни бір адам айтса, мысалы бір адам айтса, баяндай Аллах Тағала жисім ба деп айтатын болса, Аллах Тағала жисім деген сипатпен сипатталама десе, осы сөзіңмен не айтпақсың деп сұрайын дегенбіз. Деп те айтып жібермейміз, жоқ деп те айтып жібермейміз, бірінші сұраймыз. Өйткені бұл сондай сөздер дұрыс мағынаға да, бұрыс мағынаға да пайдаланып кетуге бола береді. Сен қазір десең, бір адам бұрыс мағынасына пайдаланады да, сені адасқанға шығарады. Жоқ десең, Аллахқа лайық болған бір дұрыс мағынаны жоққа шығарып жіберуі мүмкін. Сондықтан ғалымдар айтқан, не айтпақсың деп айтамыз. Егер жисім деген кезде Аллах бір ада, мүшелер, өткенде айтылғанда, бір Аллахта құдды бір пендедегі сияқты бір сүйектер, тамырлар, бір ет сияқты сондай нәрселерден құралған бір мүшелерден тұрады деп айтып атқан болса, әлбетте Аллах Тағала ондай нәрселерді әлбетте пендеге ұқсаудан пәк деп айтамыз. Ал егер жисім деген кезде, егер не деп айтатын болсақ, егер Аллах Тағаланың зәті, өздігі, соны жоққа шығару болатын болса, әлбетте жоқ дейміз. Аллах Тағала лаху зәтун, Аллах Тағала бар, онда нелер бар? Асифатул лазима ли зәт. Сол Аллахтың зәт дегенді азырша қалай аударсақ болады, мен білмедім, болмаса деп аударатын болсақ. Демек, әрбір бар, мәужуд бар нәрсенің, бар нәрсе, болмысы бар болады да, кез келген. Аллах жисім емес деген кезде Аллахтың зәті жоқ деп айтатын деген мағынаны көздеп атқан болса, бір адам, әлбетте бұл нәрсе жоқ дейміз. Ол дұрыс емес дейміз. Не дейміз? Сол асифату әл-лазимату ли-зәт. Сол Аллахтың зәті болмысына да болу керек болған сипаттар әлбетте бар дейміз. Мысалы, өмір, тірі болу. Немесе білім, құдірет. Осы сияқты сипаттарға ие болған Аллахтың зәті бар деп айтамыз. Жиха дегенде тура сондай. Жиха деген кезде бір адам, оны кейін иншалла ғалымдардың кітаптарын қазір жалпы айтып жатырмын, кейін иншалла не аламын, ғалымдардың сөздерін иншалла сіздерге келтіремін. Жалпы бірінші ақидасын келтіріп алайын. Жиха дегенсе, яғни бір тарап. Оң, сол, алды, арты, үсті, асты деген сияқты тараптар. Осы сипаттармен Аллах сипаттала ма деген кезде біз айтамыз. Егер бұның сөзіңмен, Аллах Тағала бір мақлұққа мұқтаж,
мысалы аршқа мұқтаж деп айтып жатқан болсаң, иә, соған үстінде соған тиіп тұр, соған жабысып тұр, соның үстінде отыр деген сияқты сөздерді айтпақшы болсаң, онда, иә, немесе Аллахтың бір мақлуқтары өз ішіне қамтиды. Мысалы, Аллахтың үстінде аспан тұр, сол аспан Аллахты қамтып тұр, өз ішіне алып тұр, Аллахтың үстіне шығып тұр деген, сол мысалы төбе, фауқ деген, төбе жақ дегенде, төбе деген кезде біз, иә, Аллахтың төбесінде аспан бар, немесе бір мақлуқ бар деп түсінетін болса, онда не болады екен? Бұл әлбетте ондай жиһа Аллах, ондай нәрседен Аллах Тағала пәк деп айтамыз. Ал жиһа деген кезде бір Құран сүннаның бір сөздерінен сондай бір нелер шығуы мүмкін, лауазимдер шығуы мүмкін. Құран сүннеттің лауазимдері, яғни Құран сүннеттен түсінетін мағыналар ол хақ. Оны біз бекерден-бекер жоққа шығаруға болмайды. Аллахтың ұлығына қайшы келмесе, Құран сүннеттен шығатын лауазимдер, яғни содан келіп шығатын мағыналарды біз Аллахтың ұлығына қайшы келмесе, бекерден-бекер жоққа шығару хақымыз жоқ. Мысал айтатын болсақ, сол осы жиһа деген мәселеде. Ол жиһа, аспан, жиһа, аспан, жер, бұлар махлуқ, бұлар жаратылған нәрсе бар, жаратылған нәрселер, бұлар бір заттар, бұлар не екен? Бұндай заттар, аспан, жер сияқты махлуқтар Аллахтың бір үстінде болуы, ол не емес екен? Оны біз мойындамайды екен, дұрыс емес деп айтады екенбіз. Ал енді жиһа деген кезде, демек, ол бір бар нәрсе деп есептесек, ал жиһа тарап деген кезде енді оны бір жоқ нәрсе деп айтсақ, шайун иатибари, адами деп айтатын болса, онда, яғни жиһа тарап деген кезде ол қандай бір жаратылыс емес десек, тарапты жаратылыс емес дейтін болсақ, онда Аллах жоғарыда деп айтуымыз не болмайды, қате болмайды. Мысалы айтатын болсақ, қазір жер, аспан біз білеміз мақлуқтар, жаратылған нәрселер. Жердің хадды бар, шекарасы бар. Аспандығында несі бар? Хадды бар, шекарасы бар. Солай емес па? Бірінші аспан бітеді, екінші аспан басталады, оның шекарасы бар, үшінші аспан. 7 қат аспандың шекарасы бар. Олар жаратылған бар нәрселер. Ал енді сол Аллах соны аспандар мен жерді жараттым деп отыр Құранда. Ал ең жоғарысы, сол жаратылған нәрсенің ең жоғарысы, мысалы, сол арш мысалы. Енді арштан кейінші аспан жоқ. 7 қат аспаннан кейін Ибн Масуд айтқан су бар деген, судан кейін арш бар деген, арштан кейін Аллах деген. Демек, арштың астында екен аспан, ең соңғы аспан. Аллах жаратқан ең соңғы аспан арштың астында. Арштың үстінде жаратылыс, Аллахтың үстінде жаратылыс, мақлуқ жоқ. Жоқ. Ол тарап деген нәрсе, бұл не нәрсе? Тарап деген нәрсе бір жоқ нәрсе. Ол адами, адами, жоқ нәрсе. Шайун иатибари. Ол мағыналық нәрсе. Енді егер біз сондықтан не деп айтамыз? Егер ол мынау жер сияқты, аспан сияқты мақлуқ болатын болса, ол Аллахтың үстінде болмайды. Аллахтың үстінде бір фауқ сипат болмайды деп айтамыз. Ал енді ол жоқ нәрсе деп есептейтін болсақ, Алла бір жаратылмаған бір жоқ нәрсе деп есептейтін болсақ, онда оны айтуымыздан ешқандай не жоқ, қарама-қайшылық жоқ. Мысалы, 7 қат аспаннан кейін не бар? Бір жаратылысы бар ма? Арштан кейін ол жоқ, еш нәрсе жоқ. Оның бір, егер бар деп айтатын болса бір нәрсе, сол 7 қат көктен кейін, арштан кейін бір нәрсе бар деп айтатын болса, ол қай жерде бітеді ол? Сол бар нәрсе, қай жерде бітеді? Демек, ол бір жерде бітетін болса, демек, ол жаратылған нәрсе, бір бар нәрсе. Бар нәрселер бір жерде бітеді.
Кез келген жердің да шекарасы бар, аспанның да бірінші аспанның басталуы, аяқталуы деген сияқты шекаралар болады. Ал енді шекарасы жоқ нәрсе ма? Ол демек жоқ нәрсе. Әншейін бір мағыналық нәрсе ол. Сондықтан бұл нәрсені неге сондай сұрайды екенбіз дағы, дұрысын қабылдаймын, дұрыс емес екенін, дұрыс емес мағынаны Аллахқа лайық болмаған мағыналарды Аллахтан жоққа шығарады екенбіз. Енді осы туралы ғалымдардың сөздеріне келетін болсақ. Хафиз ибн Абдул-Бар рахимахуллах Тамхид кітабында, әйгілі кітабында келтіреді. Осы жерде осы мәселеге ғалымдардың, әхлі-сүнна ғалымдардың иджмасын келтіреді. Оқып берейін. هكذا أهل السنة تجده مطمئنا منشرح الصدر هادئ البال يقرأ في كتاب الله وفي سنة رسوله ما أثبت الله لنفسه من الأسماء والصفات فيثبت إذ لا أحد أعلم من الله بالله ولا أصدق خبر من خبر الله ولا أصح بيانا من بيان الله كما قال يريد الله ليبين لكم ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء. Жалғасы бар. Айтады, Ибн Абдул-Бар айтады, әхлі-сүнна қалай істейді дейді, оны дейді бір мутмаин, бір жүрегі тыныш, сондай Аллахтың кітабын оқиды, пайғамбар сүннасын оқиды, Аллах және елшісі бекіткен есім сипаттарды бекітеді. Өйткені ешкім Аллахтан өзі туралы Аллахтан да білушірек жоқ дейді. Және Аллахтан да сөзі расы болған, өтірік араласпаған, Аллахтан да шын сөйлеуші жоқ дейді. Және Аллахтан да дұрыс баяндап жеткізіп беретін жоқ дейді. Аллах Тағала Құранда айтады, Аллах сендерге Аллах сендерге баяндап беруді қалайды дейді. Аят келтірді. Және келесі аятта біз саған кітапты, әрбір нәрсені баяндап беру үшін біз саған кітапты түсірдік деді. فهذه الآيات تدل على أن الله يبين للخلق غاية البيان الطريق التي توصلهم إليه. Осы аяттар нені білдіреді? Бірден қазақшасын оқып айтып кете берейін. Уақытымыз қысқа болғандықтан. Осы сияқты аяттар Аллах Тағала пенделеріне өзіне жеткізетін жолды, ғаятал баян, ең баяндай дұрыс жеткізуді қалайтындығын білдіріп тұр. وأعظم ما يحتاج الخلق إلى بيانه ما يتعلق بالله وأسمائه وصفاته. Және демек Аллах Тағала пенделерге өзінің разылығына апаратын жолды баяндап беруді Аллах Тағала қалайды екен. Осы жоғарыда айтылған аяттарға қатысты. Ал енді пенделерге ең баяндалу қажет болған істер бұл Аллахтың есім сипаттары дейді. Хатта ябудуллах аля басира. Олар сол Аллах есім сипаттарын тануменен Аллахқа танып тұрып Аллахқа құлшылық етулері үшін деді. Яғни танымайтын бір нәрсеге, белгісіз нәрсеге құлшылық етпестен Аллах танып ұлықтығын біліп ибадат етулері үшін ең пенделерге баяндалуы керек болған нәрсе бұл не деді? Аллахтың есім сипаттары деді. Айтты, өйткені деді, сипатын білмейтін Құдайдыға дейді, немесе сипаты жоқ Құдайға дейді, ибадат қылу мүмкін емес дейді. Кейін айтады, жағасында айтады, ал дейді, мыналар болса дейді, адасқандарды айтып тұр. Олар дейді, әхлел кәләм, ақылмен жүретіндерді, аят хадистерді ақылына салатын әхлел кәләмдерге келетін болсақ дейді, фәтәжидухум хияра муттарибин, ләйсу аля яқин мин амрихим. Олар жүректері тыныш емес, айқын бір нәрседе емес. Неге? Олар ақылмен Аллахтың сипаттарына айтып жатыр. Әркімнің ақылы әртүрлі. Біреуі ашуланады десе, оны былай деп айтайық десе, екіншісі басқаша айтайық дейді. Аллах баяғы басқа аяттардағы бір Аллах елші айтқан Аллахтың сипаттарын Аллах айтқанда айтпай, өзінің ақылына салып тұрып не істейді? Бір сол сипаттарға ауыстырады. Сондықтан олар дейді, жүректері тыныш емес, айқын бір сенімде емес дейді. Деп айтады. Енді
Ibn Abil İz rahimahullah Tahaviya aqidasini sharhlagan aygili g'olim so'ning so'zini keltirib o'tir. Sol yerda Tahaviyaning sharhida aytadi. G'azali deydi, o'say bo'ldi deydi. Va kazalika al-G'azali intaha akhiru amrihi ila al-waqf wal hayrati fil masail al-kalamiyya. G'azali bo'ldi Ash'ari g'olimlardan ömrünün sonunda ne istedi? O'sha aqlmen söylegan so'zlarinde аңтаң болып, соны қалай не дейді, aniq bir narsaga jeta olmay deydi. So'sin o'sha yo'llardan baridan bas tortdi deydi. Және payg'ambar alayhisalom hadislerini kirishdi deydi. Сөйтіп баяғы қайтыс болған кезде Buxariydan sahih hadisler жинағын көкірегіне қойып құшақтап тұрып, сол кезде солай қайтыс болды дейді. Сол сияқты İmam Ar-Razi өзінің Aqsamul Lazzat kitabında keltiradi. نهاية إقدام العقول إقال وغاية سائر العالمين ضلال وأرواحنا في وحشة من جسومنا وحاصل دنيانا أذى وبال ولم نستفيد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه خلا وقال. Сол өздерінің қандай осы баяғы ақылменен сөйлегендерін немен аяқталғандығын айтып, бір тақпақ айтады. Ақылды алдыңға қою бұл неге апарады? Иқал, яғни түйіндерге апарады дейді. Адамдардың осындай ақылмен сөйлеулері адасумен аяқталады дейді. Біз деді осындай ақылымызбен сөйлеп қорқыныштамыз деді. Біздің жинағанымыз деді өкініш, жамандық деді. Осы өмір бойы ізденген, Құран хадис алмастан ақылымызда айтқан ізденген ізденістерімізден неге жеттік деді? Тек қана хила ва қалу. Анау бұлай айтты, анау бұлай айтты деген нәрседен басқаға жеткен жоқпыз деп тұрып не істеген екен, ол кісі осылай айтқан екен. Бұл имам Тахави, имам Ibn Abil İz rahimahullah Tahaviya'nın şarhında keltiredi. İmam Zahabi Tarih-ül İslam'da keltiredi. Және Qadi Şuhba Tabaqat-ı Şafi'iyye kitabında осы туралы келтірген. Енді мұны қазір біздің айтатын мәселеміз Аллахтың кейбір сипаттарын жоққа шығарғандардың ең біріншісі бұл кім екен? İslam tarixində Cəb bin Dirham деген кісі болған. Осы Аллахтың сипаттарын жоққа шығарған. Одан кейін Jahm bin Safvan деген кісі осыдан осы ақиданы алған. Сөйтіп бұдан кейін осы кісі Jahm bin Safvan сол Cəb bin Dirhamның осы сипаттар жоққа шығару ақидасын таратқан. Сондықтан Аллахтың сипаттарын жоққа шығарушыларды ғалымдар Jahmiyler деп тұрып, сол Jahm bin Safvanға қатысты Jahmiyler деп тұрып айтады. Бұл екеуі де 200 жылдан кейінгі уақытта не істеген, өлтірілген патшалар жағынан. Осындай Аллахтың сипаттарын жоққа шығарғаны үшін. Және ғалымдар бұлардың сөздерінің дұрыс емес екендігін баяндап көп кітаптар жазған. İmam Ahmad Ar-Raddu ala Zanadiqata wal Jahmiyya деген кітабы, İmam Bukhari Khalq Af'al al-Ibad деген кітабы, Ibn Qutayba Ar-Raddu ala Jahmiyya wal Mushabbiha деген кітабы, және Usman ibn Said ad-Darimi Ar-Raddu ala Jahmiyya деген кітаптарды жазған. İmam Zahabi Siyar Alam Nubala kitabında Khatib el-Baghdadi'nin Ömür bayan туралы айтқан кезде айтады. قال الحافظ أبو بكر الخطيب أما الكلام في الصفات فإنما روي منها في السنن الصحاح مذهب السلف إثباتها وإجراؤها على ظواهرها ونفي الكيفية والتشبيه عنها وقد نفاها قوم فأبطلوا ما أثبته الله وحققها قوم من المثبتين فخرجوا في ذلك إلى ضرب من التشبيه والتكييف والقصد إنما هو سلوك الطريقة المتوسطة بين الأمرين.
ودين الله بين الغالي فيه والمقصر عنه والأصل في هذا أن الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات. Aytadi Hatib al-Baghdadi bu Allah'ın deydi sifatları turалы deydi sahih hadislerde kelgen Allah'ın sifatlarını deydi salaflar ne istegen deydi bekitken deydi. Ve icrauhu ala zawahiriha. Olardı sırtqı görünüşü qalay bolsa solay algan deydi. İstava dese istava deydi. Yağdap dese yağdap deb, yani sırtqı ma'nasымен qabıldagan deydi. Wa nafil kayfiyya. Yani onun qanday ekenligini aytpaymiz degan. Wa tashbih. Onun balen bir sifatlarмен oqsatpaymiz degan. Al кейбір адамдар болса, кейбір қауымдар болса, адамдар болса не істеді? Allah және елші өзі бекіткен Аллахтың сипаттарын жоққа шығарды дейді. Ал кейбірлері болса, Аллахтың сипаттарын бекіткенмен оны пенделердің сипаттарын оқсатты дейді. Әхлі сүнна сол екеуінің ортасында дейді. Біреулер жоққа шығарып жіберді. Аллахтың сипаттарын айтқан сипаттарды. Ал біреулер болса бекіткенмен Аллахты пенделерге оқсатып қойды дейді. Ал әхлі сүнна осы екеуінің ортасында дейді. Яғни жоғарыда айтқандай бекітеміз, бірақ оқсатпаймыз. Яғни жоққа да шығармаймыз, яғни оқсатпаймыз дейді. Кейін айтты, өйткені деді, әл-кәламу фи сифати фарун ан кәлами фи зат. Өйткені Аллахтың сипаттары туралы сөйлеу бұл Аллахтың өзі болмысы туралы сөйлеуден келіп шығады. Аллах Тағаланың өз болмысын біз білмегеннен кейін Аллахтың сипаттарын да білмейміз. Мандай деп тұрып кайфиятын айта алмаймыз деді. فإذا كان معلوما أن إثبات رب العالمين إنما هو إثبات وجود له وجود لا إثبات كيفية فكذلك إثبات صفاته إنما هو إثبات وجود لا إثبات تحديد. Айтады, Аллахтың болмысыны біз бар деп айтып, бірақ Аллахтың болмысы мандай деп тұрып, қандай екендігін айтып бере алмағандығымыз сияқты дейді. Аллахтың сипаттарына тура солай істейміз дейді. Аллахтың сипаттарын бар деп айтамыз дағы, оның қандай екендігін айтып бере алмаймыз дейді. فإذا قلنا لله يد وسمع وبصر فإنما هي صفات أثبتها الله لنفسه ولا نقول إن معنى اليد القدرة. Айтады, егер Аллахтың қолы бар деп айтатын болсақ, мысалы не деп айтамыз? Бұл сипатты Аллах Тағала өзіне бекітті деп айтамыз. Бірақ оны қолдың мағынасы құдірет деп айтпаймыз деді. Вала инна ма'на сами вал басари ал-илму. Есту, көру деген сипаттардың мағынасы бұл білім деп тұрып өзгертпейміз дейді. Вала нақулу иннаха джаварих. Аллахтың сипаттарын, мысалы қолын, жоғарыда айтқандай қолын, джаварих деп тұрып бір мүше деп тұрып айтпаймыз. ولا نشبهها بالأيدي والأسماء والأبصار التي هي جوارح وأدوات للفعل. Және дейді біз оларды дейді бір белгілі болған бір адамдардың қолдары, бір көздеріне мысалы ұқсатпаймыз дейді. Немесе Аллахтың қолы пәленшенің қолы сияқты, Аллах пәлен сияқты көреді, пәлен сияқты естеді деп айтпаймыз дейді. Өйткені адамдар не істейді? Жауарих бір мүшелермен көреді. Көз деген, құлақ деген, яғни қол деген мүшелермен көреді, естиді және ұстайды. Біз оны Аллахта сондай бір мүше деп тұрып айтпаймыз дейді. Бұл кімнен келтірдік? İmam Hatib Baghdadi'den keltirdik. Odan keyin İmam Tirmizi rahmetullah, İmam Tirmizi rahmetullah özünün bayağı hadisler jinağında Abu Hureyre radıyallahu anh hadisini keltiradi. İnna Allaha yaqbalu sadaqata ve ya'khuzuha bi yaminihi. Allah sadaqani qabıldaydı ve ya'khuzuha bi yaminihi. Sol sadaqani o'ng qo'limen aladi dedi. Sonda İmam Tirmizi aytadi. Qala Abu İsa, "Haza hadisun hasanun sahihun ve qad ruwiya an Aisha an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem nahwa haza. Ve qad qala ghayru wahid min ahli al-ilmi fi hadha al-hadisi ve ma yushbihuhu.
هذا من الروايات من الصفات ونزول الرب كل ليلة إلى السماء الدنيا قالوا قد تثبت الرواية في هذا ويؤمن بها ولا يتوهم ولا يقال كيف. هكذا روي عن مالك وسفيان بن عيينة وعبد الله بن المبارك أنهم قالوا في هذه الأحاديث أمروها بلا كيف. وهكذا قول أهل العلم من أهل السنة والجماعة. وأما الجهمية فأنكرت هذه الروايات وقالوا هذا تشبيه وقد ذكر عز وجل في غير موضع من كتابه اليد والسمع والبصر. فتأولت الجهمية هذه الآيات ففسروها على غير ما فسر أهل العلم وقالوا إن الله لم يخلق آدم بيده وقالوا إن معنى اليد ها هنا القوة. وقال إسحاق بن إبراهيم إنما يكون التشبيه إذا قال يد كيد أو مثل يد أو سمع كسمع أو مثل سمع. فإذا قال سمع كسمع أو مثل سمع فهذا التشبيه. وأما إذا قال كما قال الله يد وسمع وبصر ولا يقول كيف ولا يقول مثل سمع ولا كسمع فهذا لا يكون تشبيها وهو كما قال تعالى في كتابه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. İmam Tirmizi rahmetullah ne deydi? Osu Abu Hurayra'nın hadisinde Allah Taala sadaqanı qabıldaydı, және onu oң қолмен алады деген hadis жалғасы бар. Ne dedi? Onu айтады. Бұл дейді hadis Hasan Sahih hadis дейді. Бұл hadis тура осы сияқты мағынада Айша анамыздан да hadis риwayat етілген дейді. Кейін айтты. Көп ғалымдар дейді осы сияқты hadisтерді дейді Аллахтың әр түнде жер аспанына бірінші аспанға түсуі туралы сияқты хадистерді дейді. Не деп айтты деді? Осы риwayаттар баяғы не? Сахих бұған иман келтіріледі, бірақ қандай вала юқали кейфа қандай деп айтылмайды. Қолы қандай түседі деп тұрып қандай деген сөз қолданылмайды деді. Осы сөздер, осы сияқты түсіну, Маликтен, Суфиян ибн Уйейнадан, Абдуллах ибн Мубарактан бізге жетіп келген дейді. Олар осы сияқты хадистерді амируха биля кайф. Осы хадистерді кайфиятыны қандай екенін айтпастан, несеңдер қабылдаңдар деп тұрып айтқан деді. Кейін айтты, Ахлі сүнна вал жаманың ақидасы сөзі осыдай дейді. Ал жахмиялар болса дейді, не деді? Осы риwayаттарды терістеді, және бұл риwayаттарды қабылдаса, бұл тәшбих болып қалады деді. Аллах Тааланың оң қолымен садақаны қабылдады деген хадисті қол деп қабылдасақ, бұл Аллахты пендеге ұқсату болып қалады деп жахмиялар айтты деді. Ахлі сүнна емес, жахмиялар айтты деді. Аллах айтады, имам Тирмизи айтады, Аллах Таала Құранда бірнеше орында өзінің қол сипаты бар екенін айтты деді. Және сәмә, басар сипаттар бар, есту, көру сипаттар бар екенін айтты деді. Жахмиялар сол аяттарды тәвил қылды, яғни мағынасын тәвил қылу керек, яғни тікелей мағынасын алмастан басқа мағына алу керек деп айтты деді. Олар әхлі сүнна тәпсірлемеген тәпсірлерді айтты деді. Сөйтіп не деп айтты? Олар Аллах Адам алейхиссаламны қолымен жаратпады деді. Бұл аяттағы қолдың мағынасы қуа деп айтты деді. Кімнің сөзі екен бұл? Имам Тирмизидің келтіру бойынша жахмиялардың сөзі екен. Жахмиялар айтады деген осылай. Аллах қолымен жаратпады. Бұл жердегі аяттағы қолдың мағынасы қуа деп тұрып айтатындар, бұлар жахмиялар деп айтты. Кейін жалғасын айтады. Исхақ ибн Ибрахим айтты деді. Қашан Аллахтың сипатыны, пенденің сипатына ұқсатқан боламыз деді, егер ядун каят. Аллахтың қолы пенденің қолына ұқсаса деп айтсақ дедік. Айтса сонда ұқсас болады. Яғни ұқсату болады, бұл дұрыс емес деді. Яғни ау мислият. Аллахтың қолы пенденің қолына ұқсайды деп айтса, бұл ұқсату болады, яғни қайтарылған ұқсату. Лейса кемислихи шей деген аяттағы Аллахтың ұқсасы жоқ, мысалы ұқсасы жоқ деген аятқа сол кезде қайшы кеп қалады. Егер Аллахтың қолы пенденің қолына ұқсас деп айтса деді. Сонда деді. Ал егер деді
Аллахтың қолы бар, Аллах естеді, көреді деп айтса, бірақ кайфа деп қандай екендігін айтпаса деді, онда бұл ұқсату болып саналмайды деді. Бұл көрдіңдер, имам Термизи кімдерден келтірді осы сөзді? Имам Термизи имам Малик айтты деді. Суфиян ибн Уяйна, Абдуллах ибн Мубарактар осылай айтты деп жатыр. Имам Дарими рахмехуллах, Сүнәндің кітабын жазған, Сүнән Дарими деген белгілі бізге. Өзінің сол Сүнәнінде қандай бап келтірді? Баб фи шә'ни саати ва нузули Рабби Та'ала. Қиямет туралы және Аллахтың түсуі туралы деген бап келтіреді. Абу Асим Набил рахмехуллах, өзінің Сүнна деген кітабы бар, әйгілі. Осы кітабыда сол Аллахтың түсуі деген бап тарау келтіреді. Сол сияқты Усман ибн Саид ад-Дарими, имам Дарими айтады, лам юнкир, не дейді, бұл имам Дарими рахмехуллах, осы Аллахтың баяғы сипаттарын бекітеді. Не істеген? Бірде бір ғалымдар бұл кісіге сол дұрыс емес деп, сол заманда, имам Даримидің заманында, бірде бір ғалымдар ол кісіні терістемейді. Керісінше имам Абу Зур ат-Рази, бұл имам Бухарилар, имам Ахмадтардың кезіндегі өмір сүрген адамдар, имам Даримилер, не істеді? Абу Зур ат-Рази ол кісіні мақтады, кітабың әдемі деп. Демек, және бірде бір ғалымдар, сол кезде ақшан ғалымдары осы, мысалы, имам Даримидің осы Аллахтың сипаттарын, қазір Дарими туралы өте сөздер көп келеді, не істеген? Көп Аллахтың сипаттарын бекітеді. Сол кезде ақшан ғалымдары бұл кісіге қарсы шығып, дұрыс емес деп тұрып терістемейді. Керісінше Абу Зур ат-Рази сияқтылар мақтап, кітабың жақсы деп тұрып, оған тәзкия береді. Имам ибн Хузайма рахимахуллах, китабут Тавхид, Тавхид деген кітап бар, Тавхид ибн Хузайма әйгілі бұл да. Айтады: نشهد شهادة مقر بلسانه مصدق بقلبه مستيقن بما في هذه الأخبار من ذكر نزول الرب من غير أن نصف الكيفية لأن نبينا صلى الله عليه وسلم لم يصف لنا كيفية نزول خالقنا إلى سماء الدنيا وعلما أنه ينزل. Айтады имам ибн Хузайма, бұл кім деп айтылады? Имамул аимма, имамдардың имамы деп атақ берілген. Сонда имам ибн Хузайма не деген? Біз деді тілімізбен мойындаймыз, жүрегімізбен соны бекітеміз, айқын сенімменен осы келген хадистердегі келген мағыналарды, Аллахтың түсуі туралы мағыналарды не деп деді? Кейфия берместен, қандай екенін айтпастан Аллах Тағала түседі деп, соны жүрегімізбен бекітіп, тілімізбен айқын сеніп соны айтамыз деді. Өйткені деді, Пайғамбар алейхиссалам деді, Аллах Раббысын деді, түсетіндігін айтты деді, бірақ қандай түсетіндігі туралы айтқан жоқ деді. Кейін айтады, кейін айтты, Валлаху джалла ва аля лам ятрук ва ла набиюху алейхиссалам баяна ма бил муслимин аль-хаджа الحاجة إليه من أمر دينهم فنحن قائلون مصدقون بما في هذه الأخبار من ذكر النزول غير مكلفين القول بصفة الكيفية إذ النبي صلى الله عليه وسلم لم يصف لنا كيفية النزول. Айтады сөздің жалғасында имам ибн Хузайма, Аллах Тағала дейді, және елшісі дейді, мұсылмандарға дінінде қажетті болған бірде-бір нәрсені қалдырған жоқ деді. Осы есін сипаттарға қатысты да қажет болды соны айту, сол айтылды деп жатыр. Және осы біз сондықтан дейді, біз дейді, осы хабарларда келген Аллахтың түсетіндігі туралы сөзді біз айтамыз деді, соны растаймыз деді. Бірақ оның қандай екендігі туралы оның қандай екендігі туралы бір оны кірісіп, оны бас қатырып, өзіміз неге салмаймыз деді. Өйткені Пайғамбар алейхиссалам деді, Аллахтың түсетінін айтқанымен оның қандай түсетіндігін хабар берген, сипаттап берген жоқ деді. Кейбірлерін тасы кетіп адам екен, ұзақ кететін деп айтады. 50 минут, 55 минут. Енді бүйтейік, мен қазір
Ереке, билек, қазір өткенде 2 сағаттан көп сөйлескенбіз. Соның бір 2 сағатқа жақын сөйлегенсіз. Мен жарты сағат 45 минуттай сөйлегенмін. Сондықтан басында келіскендей, осы нәрсе үшін жиналғандығымыздан сіз керек нәрселерін былай сіз отыра беріңіз, айтатын сөзіңіз болса айтасыз. Иә. Сол үшін жиналып отырмыз. Өткенде маған соңында асығып кетіп қалдыңыз, ғалымдардың сөзін келтірдіңіз, мен келтіріп жатырмын. Хоп, келесі. Абу Усман ас-Сабуни рахмалла, имам Сабуни рахмалла, Ақидатус Салаф деген кітабында 64-ші бетінде бұл өте сахих санатпен келтіреді. Хаммад ибн Аби Ханифа айтты дейді. Абу Ханифаның баласы Хаммад. Имам Абу Ханифаның баласы Хаммад айтты деп айтады имам Сабуни. قلنا لهؤلاء أرأيتم قول الله عز وجل وجاء ربك والملك صفا صفا قالوا أما الملائكة فيجيئون صفا صفا وأما الرب فإنا لا ندري ما معنى بذلك ولا ندري كيف مجيئه فقلت لهم إنا لم نكلفكم أن تعلموا كيف مجيئه ونكلفكم ولكن نكلفكم أن تؤمنوا بمجيئه أرأيتم إن أنكر أن الملائكة تجيء صفا صفا ما هو عندكم Sözün qaytarmasından оқығаныз, İmam Sabuni rahmetullah Ақидатус Салаф kitabının 64-ші бетінде келтіреді. Sanadi өте sahih, bunun ешқандай бір не жоқ. Айтады, Хаммад ибн Аби Ханифа, Абу Ханифа rahmetуllahның баласы, білесіз, Хаммад, ұстазының аты Хаммад, баласының аты Хаммад. Бұл Хаммад не деген? قلنا لهؤلاء أرأيتم قول الله عز وجل وجاء ربك والملك صفا صفا قالوا أما الملائكة فيجيئون صفا صفا وأما الرب فإنا لا ندري ما معنى بذلك ولا ندري كيف مجيئه كيف ولا ندري ولا ندري معنى ذلك ولا ندري كيف مجيئه وأما الرب ديده هذا اسكندر وأما الرب فإن أما الملائكة فيجيئون صفا صفا وأما الرب فإنا لا ندري ما يعني بذلك ولا ندري كيف مجيئه فقلت لهم إنا لم نكلفكم أن تعلموا كيف مجيئه ولكن نكلفكم أن تؤمنوا بمجيئه أرأيتم إن أنكر أحد أن الملائكة تجيء صفا صفا ما هو عندكم قالوا كافر مكذب قلت فكذلك من أنكر أن الله سبحانه يجيء من أنكر أن الله سبحانه يجيء فهو كافر مكذب. İmam Sabuni aytar. Ақидатус Салаф kitabında 64-cü bette dedik. Bu sanada dürüst деп айтқан ғалымдар ешқандай bir талас жоқ. İmam Abu Hanifa'ның баласы Хаммад айтады. Абу Ханифаның баласы Хаммад айтады. Біз адасқандарға айттық деді. Сендер Аллах Тағаланың Құранында келген وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا Rabbың және періштелер сап-сап болып келеді деген аят туралы не дейсіңдер десек, олар айтты, ал періштелерге келетін болса, олар сап-сап болып келеді. Алайда Аллахтың оны сап болып Аллахтың келуі ғой бұл жерде. Сап болып келмейді Аллах. Періштелер сап болып келеді, көпшілік болғандықтан. Ал Аллахтың келуі туралы бұл жерде біз білмейміз. فإن لا ندري ما معنى بذلك. O aytты, ولا ندري كيف مجيئه. Biz dedi, onun dedi, осы сөзмен не айтып тұрғанын білмейміз деді. Осы Allah осы сөзбен لا ندري ما معنى بذلك. ما يعني بذلك. Осы Allah Taala осы айтып отқан сөзбен не деп тұрғандығын біз білмейміз. Қандай келетіндігін білмейміз деді. Сонда Хаммад ибн Аби Ханифа айтқан екен. Біз сендерге Аллахтың қандай келгендігін айтып беріңдер деп сендерге айтып тұрған жоқпыз. Бірақ сендерге Аллахтың келетіндігі туралы иман келтіріңдер деп сендерге айтып тұрмыз. Аллах келеді деп айтма, келеді деп иман келтіріңдер. Қандай келетіндігін айтып тұрған жоқпыз ғой біз сендерге деді. Кейін айтты, егер сендерге бір адам періштелер келмейді, сап-сап болып деп айтса, ол туралы не дейсіңдер деген едім деді. Олар бұл кәпір болады, Құранды өтірікке шығарушы болады деп айтты деді. Сонда Хаммад айтады, айналла, онда мен де айтамын деді онда. Тура сол сияқты кім Аллахтың келетіндігін, мән анкара анналлаха субхана яжиу
fa huwa kafir mukazzib. Kim Alloh kelayotganligin teris dese, ol onda kafir bo'ladi, Qur'onni o'tiribga qarshi bo'ladi deb aytdim dedi. Bu Abu Hanifaning bolasi Hammad rahimahullohning so'zi. Endi Abu Bakr al-Khallal Sunna kitabında Avza'i rahimahullohdan keltiradi. Aytdi: "Su'ila Makhul va Zuhri an tafsir al-ahadisi fa qala amiruha kama ja'a." Makhul tabiinlerden Zuhri tabiinlerden. Bular neler? Tabiinlerden Zuhri kichkina tabiin emas, ulardan keyingilardan ekanlar. Tabiin emas bo'lsa. Aytadi Makhul men Zuhriylar hadislar turali so'raldi, o sifatlar turali hadis berdi. Sonda ne dedi? Amiruha kama ja'a. Qalay kelsa, to'g'ri solay uni qabullandir deb aytdi deb Imom Avza'i Makhul men Zuhriyning so'zini aytgan ekan. Amiruha o'tkazib bering dedi. O'tkazib bering deb emas, uni hozir aytamiz, qalay o'tkazib bering dedi. Astag'firullah. Amarra degan o'tkazamizmi? Amarra degan o'tkazib bo'lganda u hozir so'l qayda o'tkazib berib kerak uni? Qayda o'tkazib deb tur. Yo'q, so'zni tikilay avdarasangiz deb жатқаным ғой. Endi tikilay avdarganda ol biz robot emasiz, uni ma'nosini avdaramiz qo'y. Endi aytdi. Onda namoz turali namoz deb aytmaylik tag'in, duo deb aytaylik. Tikilay u ma'noni olib ketaveramiz. Amiruha kama ja'a. Ya qalay kelgan bo'lsa, solay uni ya o'tkazinglar, ya'ni uni qabuldanglar. Ya'ni solay aytinglar deb keltirsek de bo'laveradi yani. Jani Al-Walid ibn Muslim aytadi: "Sa'altu Malikan wa Sufyan as-Sawri wa Lays bin Sa'd wa al-Awza'i an al-akhbar allati ja'at fi as-sifat fa qalu amiruha kama ja'at bila kayf." Walid ibn Muslim aytadi: Imom Malikdan, Sufyan as-Sawridan, Lays bin Sa'ddan, Awza'idan so'radim dedi. Sifatlar turali kelgan xabarlar turali. Sonda ne deb aytdi? Amiruha kama ja'at bila kayf. Qanday ekanligini aytmasdan ularni qabuldanlar deb aytdi dedi. Bulardan amiruha kama ja'at qalay kelsa alindar degani ne deb tushunadi? Muattilalarga qarshi so'z. Ya'ni ular qalay kelsa almaydi, jo'qqa chiqaradi. Al bila kayf degan so'z bo'lsa mushabbihalarga. Qanday deb aytmasdan, qanday ekanini aytmasdan degani bu Allohning mumassilalarga, mushabbihalarga Allohning sifatlarini qanday ekanligini keltiradiganlarga qarshi aytdi-da. Ne deb aytdi? Amiru kama ja'at bila kayf. Allohning sifatlari qalay kelsa, alinglar dedi, jo'qqa chiqarmanglar deyapti. Ya'ni o'xsatqanlar deb iki adasgan to'pdan ikkovini birdek javob berdi. Endi aytadi, ya, o'sha Imom Zuhriylar, Makhullar, ya, va sol kezdagi eng ulkan g'olimlar o'z zamonidagi qolganlarning to'rtovi Malik, Sufyan Savri, Lays bin Sa'd, Avza'ilar, odan keyingi sol kezdagi ya a'immatud dunya fi asri tabi'in. Tabiinlardan keyingilarning eng ulkan g'olimlar bo'lib sanaladi. O'sha sol kezdagi eng ulkan g'olimlar bo'lgan Makhul, Zuhri, odan keyingi tabaqadagilar Malik, Sufyan as-Savri, Lays bin Sa'd, Avza'ilar bulardan adamlar aqida yuringan. O'slardan algan hasan imomlar o'sanalar. O'slar aytgan ekan. Endi keyin Abu Bakr Khallal neni keltirgan? Imom Malik bilan uning ustozi Rabi'aning so'zini keltiradi. Ya'ni al-istiva'u ghayru majhul wal kayfu ghayru ma'qul wal iman bihi wajib degan. Ya'ni Imom Rabi'a Imom Malikning ustozi Rabi'a shogirdi Imom Malikda ikkovida ne degan? Ar-Rahman alal arshi istawa kayfa istawa. Alloh arshga istivo qildi. Qalay deb so'ragan kezda nima aytgan? Al-istiwa ghayru majhul. Istiwa ol belgisiz narsa emas dedi.
Wal kayfu ghayru ma'qul. Onun qanday ekendigi onu biz aqlga solib bila olmaymiz onu dedi. Wal iman bihi vajib, oған iman keltirib vajib dedi. Bu o'sha Malikning Rabi'aning so'zi jo'g'arida kelgan o'zlarining so'zlariмен birday. Ha, және o'zidan boshqa bu boyagi amiruha kama ja bila kayf. Qalay kelsa solay alыңыздар, kayfini aytpasdan, qanday ekenligini aytpasdan qabullangan deganga keladi. Bu yerda ya bu yerda amiruha kama ja bila kayf. Qalay kelsa solayыңдар bila kayf, qanday ekenligini aytpasdan dedi. Ular qanday ya fa inma nafu ilm al-kayfiyya wa lam yunfu haqiqat al-sifat. Ular sol sifatlarning qanday ekenligini biz bila olmayotganligimizni jo'qqa chiqardi. Ha, wal kayfu ghayru ma'qul deganda. Buni kim aytib o'tir? Ya, Abu Bakr al-Khallal sunna kitobida keltiradi. Ha, onun va lam yunfu haqiqat al-sifat. Sifatning ya haqiqatini ular jo'qqa chiqarib turgan jo'q. Haqiqatning o'zini, sifatning o'zini jo'qqa chiqarib turgan jo'q. Onun dedi qanday ekenligini biluvdi biz bilmaymiz deb aytadi dedi. Keyin aytadi. Mana men hozir bittimni aytib beraman. Ya. Aytadi. Eğer وَلَوْ كَانَ الْقَوْمُ آمَنُوا بِاللَّفْظِ الْمُجَرَّدِ مِنْ غَيْرِ فَهْمٍ لِمَعْنَاهُ عَلَى مَا يَلِيقُ بِاللَّهِ لَمَا قَالُوا الْاِسْتِوَاءُ غَيْرُ مَجْهُولٌ. Aytadi, eğer olar qura ma'nosini tushunmay, sol al-istiva degan so'zning ma'nosini tushunmay, Qur'on shin so'zni iymon keltirganda, al-istiva desa ma'nosini tushunmay, qura so'zga iymon keltirgan кезде, al-istiva'u غayru majhul deb aytmaydi dedi. Wal kayfu ghayru ma'qul. Istiwa majhul bizga belgisiz emas, belgili deb aytmaydi dedi. Ha, qanday ekenligi bizga belgisiz deb aytmaydi dedi. Walama qalu amiruhu kama ja'at. Bila kayf. Және ular qalay kelsa solay alыңдар, qanday ekenini keltirmеңдер deb aytmaydi dedi. Fa innal istiwa hina izin la yakunu ma'luman bal majhulan bi manzilati hurufil mu'jam dedi. Eğer olay bo'lib qolатын bo'lsa, ya'ni ular ya'ni sol istivaning ma'nosini ya istivaning ya hech qanday tushunmay aytayotgan bo'lsa, ularda al-istiva g'ayr majhul deb aytdi qo'y. Istiva bizga belgili, belgisiz emas dedi. Eğer onu bilmay aytayotgan bo'lsa dedi ular dedi. To'g'ri bir huruful mu'jam, ana alif ba ta sa degan harflarga iymon keltirganda bo'lib qolar edi dedi. Al-istiva deganda ular anshin bir harflarga qarab turma, ma'nosini tushunmay I, S, T, Vav, Alif, Hamza sonunda harflarga qarab turma, ma'nosi belgisiz bo'lgan. Ya, yo'q. Uni eğer deydi sonday bir harflarga qarab turgan, sat qarab turganda ular ne deb aytmaydi edi? Al-istiva g'ayru majhul. Istiva bizga belgisiz emas deb aytmasdi edi, ularga belgili dedi. Va aydan la yahtaju ila nafi ilm al-kayfiyya. Eğer ular sol istivanın ma'nosini tushunmay tursa edi, ular onun qanday ekenligini jo'qqa chiqaruga ular muhtoj bo'lmas edi. Ya'ni kim onun qanday ekanini jo'qqa chiqaradi? Tushunib turgan odam. Ya'ni qaranglar. Istiva desa Alloh taolo Qur'onda bir odam istiva degan ma'nosini hech qanday tushunmay tursa, ol ne deb aytadi? Ol uni qanday ekanini aytmanglar deb aytami? O'zi tushunmay turgan narsasiga o'zi istiva ne ekan bilib tur. Istivani belgili deb tur. Biroq qanday ekanligini bilmayman deb tur. Demak aytadi: "Innama yahtoj ila nafyi ilm al-kayfiyati iza usbitat as-sifat." Sifat bekitilgan kezde g'ana onun qanday ekenligini bilmaymiz deb jo'qqa chiqaruga biz muhtoj bo'lamiz dedi. Ha? Biz ular sifatni bekitdi. Sondықтан ularning sifati bekitgandikdan onun sifatni bekitamiz deb, biroq qanday ekanligini bilmaymiz deb jo'qqa chiqarib dedi. Al u sifatda hech qanday bir soat 10 minut.
Жақсы. Ешқандай егер олар түсінбей тұрған болса, оны жоққа шығарудың қажеті жоқ деді. Және айтады, кім сипаттарды жоққа шығарса, бір адам сипаттарды жоққа шығарып отырған адам биля кайф деп тұрып қандай деген білмейміз деп айтуға не мұқтаж болмайды. Мысалы айтатын болсақ, бір адам егер Алла арштың үстінде емес дейтін адам, ол не деп айтуға мұқтаж емес, биля кайф деп айтуға мұқтаж емес. Аллах арштың үстінде деп бекітетін адам, оның қандай екенін білмейміз деп айтады. Аллахтың аршының үстінде екендігін бекітпейтін адам, оның қандай екендігі ол туралы оған ешқандай туралы сөйлеу, ол не болады? Лағу болады. Бос сөз болады. Енді асықпаңыз енді. Менде тыңдаған. Араласып отырайық та. Енді тек қана тыңдап отырып, мен по-моему ондай уақыт алған жоқ. Негізі қайтадан санап шығайықшы уақытты, одан кейін жоғарыласайық. Енді біз әдейі соған келдіңіз, уақытыңызды соған бөлеміз деп отырсыз. Ақсын, енді бұл нәрсені тоқтатайық та онда. Айтамыз енді. Жалғастырамыз. Бір жақтан жігіттерінде қарасам, уже іші пысып отыр. Енді аят хадистер айтылса, сәләфтардың сөзі нақыл қылынса, іш пісетін болса, ол өздерінің енді кемшілігі. Қалай болғанда. Керек адам тыңдайды, керек адам тыңдайды. إذ نفي الكيف عما ليس بثابت لغو من القول. Yani bekitilmeйтін нәрседен қандай екендігін жоққа шығару, бұл құр бос сөз. Енді өткенде бұл мен әрбіріне осы айтатқандарымды өткенде отырғанымыздағы сіздің айтқан сөздеріңізге қатысты мен дайындадым. Сондықтан сол сөздерге жауап ретінде қабылдаңыз. Оны артықша бәрібір сол туралы сөз айтқаннан кейін оны қабылдаңыз. Енді тыңдап отырыңыз. İmam Abu Hanifa'nın өткенде ақидасын сұрағансыз. Төрт масала имам ақидасını сөйлесеміз деп айтқан. İmam Tahavi rahmetullah özünün bayağı İmam Tahavi'nin bayağı şarkında İbn Abil İz rahmetullah Tahavi'nin şarkında keltiredi. İmam Abu Hanife su'ila İmam Abu Hanife an nuzul ilahi faqal yanzilu bila kayf. Abu Hanife rahmetullah Allah'tan su turалы soraldı, sonunda yanzilu bila kayf. Qanday deb aytılmasdan түседі деп тұрып İmam Abu Hanife cevap berdi dedi. Бұл қай кітапта келеді? Ақидаtus Салаф Асхабул Хадис кітабында да 42-ші бетте келеді. Сабонайдың кітабында ғой. Иә. İmam Abu Hanife тағы айтады. Мен قال لا أعرف ربي في السماء أم في الأرض كفر. وكذا من قال إنه على الأرش ولا أدري الأرش في السماء أم في الأرض деп айтты. İmam Abu Hanife айтады, кім Rabbim аспанда ма, немесе жерде ме білмеймін деп айтса, ол кәфір деді. Сол сияқты Аллах арштың үстінде, бірақ арш аспанда ма, жерде ме білмеймін десе де, ол кәфір деді. Бұл Абу Ханифаның осы сөзін имам Захаби Улу кітабында келтіреді. Ибн Қудама Улу кітабында келтіреді. Имам Тахауи да шархында, имам Ибн Абил Из рахмехуллах Тахауиның шархында келтіреді. İmam Şafii'nin de bir sözünü keltirdiniz ғой? Енді қазір есімде жоқ та? Келтіремін қазір иншаллах. Онда. İmam Bayhaqi Al-Asma ve Sifat kitabında Abu Hanifa'dan keltirеді. Bir ayel Abu Hanifa'dan "Ayna ilahukul lazi ta'budu?" Sen құлшылық қылған құдайың қайда деп сұраған кезде дейді имам Байхақи не деген? Инна Аллах субхану ва та'ала фис сама'i дунал арди. Аллах жерде емес,
аспанда деп жауап берді деді. Сонда бір кісі Аллах ол сендермен бірге деген аятқа не дейсің деген еді. Деді. Бұл деді Аллах мен сендермен біргемін деп айтқандығы сен алыста болып тұрып бір кісіге хат жазып мен сенімен біргемін деп айтуыңға ұқсайды деді бұл жерде. Яғни өзі жанында емес, яғни сені қолдаймын, қуаттаймын деген мағынада хақиқи емес деп айтып жатыр. Жоқ, осының хақиқи емес дегеніңізге ол дұрыс емес. Осы хақиқи мағынасы, мағаның хақиқи мағынасы сол. Ма деген мағаның ол туралы кейін сөйлесеміз. Келесі, бұл имам Абу Ханифадан келтірдік. Имам Малик ибн Анас рахимахуллахтан жоғарыда да бірнеше сөздер келтірдік. Тағын біреуін келтірсек артық болмайды. İmam İbn Abdülbar Tahmid kitabında keltiradi, İmam Ajurri Şariya kitabında, İmam Lalakai Şarh Usulü Etiqad Ahli-Sünnet vel Cemaat kitabında keltiradi. İmam Malik aytadi. An Abdullah ibn Nafi'in qala Malik Allah fis sema ve ilmuhu fi kulli makan. Allah dedi aspanda dedi, onun bilimi barliq yerde dedi. O siyaqda İbn Abdülbar keltiradi rahimahullah. سئل مالك أيرى الله يوم القيامة فقال نعم يقول الله عز وجل وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وقال لقوم آخرين كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. İmam Malik soraldı. Allah kıyamet günü Allah görülür mü? Adamlar yani Allah görür mü? Diye sorulanda ya Allah'ta adamlar görüyor. Allah Kur'an'da aytadı. O kıyamet gününde yüzler bir yüzler boladı nazira. Bir көркем болады, әдем болады, яғни мүміндердің жүздері иля раббиха назира. Раббысына қарайды, сола жүздер деп айтқан деді. Және айтты басқа бір адамдар туралы, кәпірлер туралы, кәлла иннахум ар раббихим изилла махжубун. Я олар Раббыларынан сол күнде, қиямет күнде махжуб хижабта, яғни пердеде болады. Олар Аллахты көрмейді деп айтқан деп келтірді. İmam Şafii rahmehullah'tың сөздері келтірсе болды өте көп. Бір-екі оны келтіреміз. قال الإمام الشافعي إن الله سميع وإن له يدين بقوله بل يداه مبسوطتان وإن له وجها بقوله كل شيء هالك إلا وجهه وإن له قدما بقوله صلى الله عليه وسلم حتى يضع الرب عز وجل فيها قدمه إنه يحبط كل ليلة إلى السماء الدنيا بخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك وإنه ليس بأعور لقول صلى الله عليه وسلم عند ذكر الدجال إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور وإن المؤمنين يرون ربهم عز وجل يوم القيامة كما يرون القمر ليلة البدر وإن له إصبعا لقوله صلى الله عليه وسلم ما من قلب إلا هو بين إصبعين من أصابع الرحمن. İmam Şafii rahmetullah aytады. Allah Taala естуші. Аллахтың дейді екі қолы бар. Қай аятқа қатысты? Бәл ядах мабсутатан. Керісінше Аллахтың екі қолы ашық деген аятқа қатысты. Аллахтың екі қолы бар деді. Және әрбір нәрсе құриды, жоқ болады, тек қана илля вача. Аллахтың жүзі ғана деген аятқа қатысты. Аллахтың жүзі бар деді имам Шафии. Және Пайғамбар алейхиссаламның хадисіне қатысты, Аллах сол жаққа аяғын салады деген хадиске қатысты, Аллахтың аяғы бар деді. Және Пайғамбар алейхиссаламның хадис келген себепті деді, Аллах Тағала әр баяғы кеште, түнде бірінші аспанға түседі айтамыз деді. Және Аллах ауар, бір көз соқыр деп білмейміз деді. Өйткені Даджал сондай, Аллах ондай емес деп келген деді. Және мүміндер Раббыларын қиямет күні көреді деп білеміз. Тура ай толған кезде адамдар айды көрген сияқты, пенделі мүміндер де Аллахты Раббыларын көреді деп сенеміз деді. Және әрбір мүміндің, әрбір адамның жүрегі Аллахтың саусақтарының екінің арасында деген хадиске қатысты Аллахтың саусақтары бар деп білеміз деді. Бұл сөзді
Ya İbn Qudama rahimahullah Zammut Tavil kitabında 124 betте keltiradi. İmam İbn Abi Ya'la Tabaqat kitabında yani birinchi tomda keltiradi. İmam Zahabi Siyar A'lam Nubalada ya keltiradi ekan. Bu İmam Şafii'nin sözü. Bir o'rnidan bu jededi. Bu oldingi so'zlari keldi İmam Şafii'nin sözleri. Kimning İmam Tirmizi'nin sözünde başlarda keldi. İmam Ahmad bin Hanbal ya 4 mazhab imamının sözlerini keltirib atamiz o'sha masalada. İmam Ahmad bin Hanbal aytadi. Abdullah bin Ahmad qazaqchani aytsalayın. İmam Ahmad'ın balası Abdullah aytadi. Akimden soradım. An qawmin yaquluna lamma kallama Allah Musa lam yetekellem bi savtin. Faqala abi tekellem Allah bi savtin. Ve hadhihi al-ahadisu narwiha kama ja'at. Abdullah Qay kitapta? Tabaqatul Hanabila kitabının 1-ci tomunun 185-ci bölümündə. İmam Ahmad'ın balası Abdullah aytadı. Akimden soradım. Bir adamlar aytып жатыр. Allah Musa'ga söylеген кезде дауыспен сөйлемеген деп айтып жатыр. Ne дейсіз десе, әкем айтты дейді. Allah дауыспен сөйледі. Бұл хадистерді біз қалай келсе солай, нарвиха кама жаат, амируха кама жаатпен бірдей нарвиха деген. Бұл хадистерді қалай келсе солай риwayat етеміз деп айтты. Осы Табақатул Ханабила кітабында. Және Табақатул Ханабила кітабының өзінде сол Абдулlah баласы İmam Ahmad'ın aytadı. İnne Ahmad qal: "Men zama anna Allah la yetekallamu fehuve kafir illa annana narwi hadhihi al-ahadith kama ja'at." Kim Allah söylemeydi deb aytатын bolsa, ol kafir. Bu hadislerdi qalay kelsa solay riwayat etemiz deb aytdı. Endi demek olsa sözlerini ayttık. Demek salaflardan eshitdingizlar. Bayanda ne deb aytdı? Amiruha kama ja'at, qalay kelsa solay riwayat etinglar degan keldi. Amiruha kama ja'at bila kayf. Qalay kelsa solay riwayat etinglar, qanday deb aytpasdan dedi. Aytgan yo'q. Valaysa amiruha bila ma'nan. Ma'naсын aytpay riwayat etinglar bu hadisleri degen yo'q. Kayf qanday ekenligini aytpay nesinglar dedi. Bu hadisler riwayat etinglar dedi. Al endi. Demek hozir eshitdingizlar. İmam Malikler, Avza'i, Sufyan as-Savri, bukul odan boshqa kimdir? Zuhriler, Makhulder, Lays bin Sa'd, bukul ahli sunnanın salaflar bolsalar. Tabiinler, odan keyingiler. Sahabaların sözlerini en dürüst düşüngen adamlar solardı bilemiz. Ular sol öz zamanının en жоғарғы білімі деңгейі жоғары болған әhl иммалар болып саналады. Солар не істеген жоқ, тахвид қылған жоқ. Өткен отырған жиналысымызда сіздің мазхабыңыздың жолыңызды тұтқаныңыз не десем тахвид ба деп қайта тұрдым. Я деп жауап бердіңіз. Айттыңыз, мен тахвид қыламын дедіңіз. Яғни мағынасын және сіз айттыңыз, Аллахтың есім, Аллахтың сипаттары дедіңіз. Mağnası түсінікті болмаған Аллах қана білетін муташабих деп айттыңыз. Сондықтан дедіңіз біз тахвид қыламыз, яғни мағынасыны Аллахқа пайғамбар деді. Түсінбедім. Алла және пайғамбар деді. Дұрыс қой? Не дедіңіз? Қайда Алла және пайғамбар дедім. Алланы өз деген жоқпын. Алла және пайғамбар. Жарайды болды. Оның қатты несі жоқ. Қарама-қайшылық жоқ. Сол айттыңыз, біз дедіңіз, біздің жолымыз дедіңіз. Сол Аллахтың сипаттарын дедіңіз, сіз айттыңыз. Не деп білеміз дедіңіз? Мағынасы белгісіз болған, муташабих аяттардан деп айттыңыз. Бұны Аллахтан басқа аятта келеді, Аллахтан басқа ешкім білмейді деп. Және елсі деп атсыз қазір. Алла есі басқа ешкім білмейтін муташабих аяттар деп атсыз. Және бұның мағынасын білмейміз, Аллахқа тапсырамыз. Бұл туралы сөйлемейміз деп атсыз. Тахвид деген сол. Бірақ
қарасақ әхлі сүннаның айыммалары ондай емес екен. Айыммалар тақид қылып жатқан жоқ. Айыммалар айтып жатыр. Және баяғы кімнің сөзін келтірдік. Бұл деді, не деп келтірді баяғы сөздің басында. Ең Ибн Абдул-Бар рахимахуллах, пенде Аллах ғибадат үшін жаралған. Ал ғибадат өзіңнің ғибадат етіп жатқан Құдайыңды танумен ғана болады. Танымайтын Құдайға, сипаттарын білмейтін Құдайға ғибадат ету мүмкін емес деді. Сондықтан деді, Аллах Тағала әрбір нәрсені баяндап берді деді. Сол пендеге баяндалу ең қажет болған білім деді. Бұл Аллахтың есім сипаттарын білу, Аллахты Раббымызды тану. Сол үшін Аллах Тағала бізді жаратқандығын айтты. Аят келтірдік. Аллах Тағала сол үшін жаратты бізді, өзінің Аллах тану үшін. Қалайша Аллах Тағала бізді өзін тану үшін жаратады да, біз Аллахтың сипаттарын білмейміз. Қалай болды? Аллах Тағала Құранда Аллах Тағала бәрінсі құдіретті екен білулерің үшін, Аллах Тағала бәрінсі білімнен қайтылмаған білулерің үшін бұл аспаннан жерді жаратты деп Аллахты танып ұлықтау үшін жаратты десек, біз қалай танымайтын, сипаттан білмейтін Құдайды қалай ұлықтаймыз? Біз Аллахтың сипаттарын білмесек, танымасақ, аяттарды оқыған кезде бір хуруфул хижаия, алиф лам мим ра ясин деген сияқты мағынасы түсініксіз болған аяттар сияқты тафсир қылатын болсақ, онда Аллахты біз қалай құлшылық етіп жатырмыз онда? Аллахты бұл демек бұл тафвид дегені ең хабис ақидалардың бірі бұл. Бұл ешқандай бұл пайғамбарды өтірікшіге шығару, пайғамбарды үмбетке Раббысының танытпады деп айту, бұл Құранды жалған шығару болады. Сондықтан бұл және сәләфтарды имамдарын көрдік, барлығы не істеген екен? Аллахты тафвид қылмастан Аллахтың есім сипаттарын барлығын бекіткен екен. Анау кімнің сөзін келтірдік? Егер дедік, жоғарыда тафвид қашан болады деді? Ядун каяд, әу ядун мисаяд десе болады деп имам Термизидің сөзінде келген сөзді келтірдік. Алай бұлай қандай екен айтылса, сонда болады. Ал бекітіп қандай екендігі туралы сөйленбесе ол тафвид болмайды деп айтылды. Ол жерде 1,5 сағат болды. Жақсы. Сіз онда осы жерде сөйлеңіз, енді біз тыңдайық. Басым езіп кетті. Намаз оқымаймыз ба? Иә. Асырдың уақыты болып отырып қалмай, иә? Иә. Сөйтіп бір атылып отырайық, иә? Так, мынаны да пауза қоясыздар ма, или өшіріп қоясыздар ма? Сейчас қалай болды.